Өңірдегі белгілі өнерпаздар мен спорт саңлақтары төтенше жағдай кезінде тәртіпке бағынып, тазалық сақтап үйде отыруға үгіттеп жатыр. Тәжірибелі спортшылар үй жағдайында жаттығы бабында қалуды ойласа, өнерпаздар көпшілікке онлайн концерт қойып, көңіл көтеруді ұйғарған. Елimiz қиын қыстау кезде қашанда бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара білген. Дәл қазір де ұлт болып ұйысып, ауыз біршілік көрсететін сәт. Қауіпті індетпен күресті өзімізден бастайық, өз ісімізге жауаппен қарап, дерттің етек жайын болдырмайық деп желіде белгілі тұлғалар да үндеу жасауда. Әлемге келген уақытша қиындық кезінде тәртіпке бағынайық деп көпшілікті мемлекет берген нұсқаулықты бұлжытпай орындауға шақырғандардың бірі белгілі бапкер Жас Батыр спорт мектебінің директоры Манарбек Бейсекенов. Барша ауырған халықты емдеуге барша өз күш жігерлерін салып жатқан дәрігерлерімізді қолдап үйде отырайық. Қазақ халқы не бір нәубетті басынан өткерді. Сол бүткіл қиыншылықтан ел болып бірігіп жеңіп шықты. Біз де жеңіп шығамыз. Ақтаудағы Жыржебе ақындар мектебінің ақындары да көпшілікті уақытша қиындыққа түсіністікпен қарауға шақырды. Олар да әлеуметтік желіде көпшілікті үйде болып, гигиена сақтап берілген уақытты пайдалы өткізуге шақырды. Күндіз үйде болыңдар, түнде үйге қоныңдар, жақсы адамға үйінде біргізілік орын бар. Аман бол өңмен солымыз, болсын десең жолымыз. Жиі-жиі сабынмен жуылып тұрсын қолымыз. Тазалансын үш мезгіл хлор менен полымыз. Ұзын сөздің қысқасы, әрқашан үйде болыңыз. Ақындар мен спортшыларға бүгін әншілер де қосылды. Маңғыстауда туып өсіп, еліміздің әр қиырында жүрген 31 әнші бірігіп, ұшады Маңғыстаудан шағалалар әнін орындады. Құлағым менің Маңғыстау, құмарым менің Маңғыстау, сағынып айтар мәңгілік. Ақсыдар табылды, Айгерім Ойманбаева, жаңалықтар.